Қайырлы күн, достар! Бұл мен сіздерге дәмді дайындалатын өте жұмсақ пончиктің рецептісін ұсынбақшымын. Видеоның соңына дейін қарауды сұраймын, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Керекті азық-түліктердің барлығын описанияда жазып қалдыратын боламын. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құямыз, шекерімізді саламыз, шым-шым тұзымызды, кейінде 10 грамм дрожжымызды саламыз. Кейін жақсылап венчиктің көмегімен араластырамыз. Жақсылап араластырып, 5-10 минутқа қойып қойыңыздар. 10 минуттан кейін тағы да жақсылап араластырып жібереміз. Бір жұмыртқамызды саламыз, ерітілген сары майымызды саламыз. Жақсылап тұрып, тағы да венчикпенен араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды иіліктен міндетті түрде өткізіп, бөліп-бөліп салыңыздар. Сонда қамырымыз өте жақсы көтерілетін болады. Кейін венчикпенен араластырғаннан кейін қолменен жақсылап қамыр илейміз. Қамырымыз осындай қамыр болуы керек. Одан кейін бетін жауып, 1,5 сағатқа қойып қоямыз. Менің қамырым 1,5 сағат тұрды. Одан кейін ұнымызға сеуіп, қамырымызды жаямыз. Қатты жұқа етіп жаймаңыздар қамырды. Содан кейін өздеріңізге қандай ыңғайлы болса, мысалы мен бокалменен кесіп алдым, ал егер сіздерде арнайы кесетін құрал болса, солай кестеңізде болады. Ал ішіндегі домалақшаны мен баклажканың қақпағыменен істедім. Одан кейін қамырымыздың бетін міндетті түрде шашықпен жауып қойыңыздар. Біздің майымыз көп әрі қатты қызып тұрған болуы керек. Міне пончиктарымыздың екі бетін қызартып пісіріп аламыз. Біз бетіндегі шоколадканы сары майменен, және де мен Қазақстан шоколадын қолдандым. Сол сары майдың бетіне шоколадымызды саламыз. Жай отқа қойыңыздар. Кейін үздіксіз араластырып тұрыңыздар. Дайын болған шоколадымызды пончиктерімізге бетіне жағып шығамыз. Барлық пончиктерімізге жағып шығамыз. Қалауларыңызша бетіне жаңғақ сепсеңіз де болады. Өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай кокос ұнтағын сепсеңіз де болады. Және де печеньенің үгітіп сепсеңіз де болады. Ол өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Міне біздің пончиктарымыз дайын. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Менің каналымдағы түрлі рецептерді жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, және де жоғарыда тұрған қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар.